Астанада өмір сапасын арттыру туралы 4-ші кеңес өтті. Онда өскелең ұрпақтың экологиялық тәрбиесі, жастардың денсаулық орталықтарының қызметі жайлы айтылды. Жастар ұйымдарының қызметін және мемлекеттік жастар саясатын одан әрі дамыта түсу қажет, дейді мамандар. Ауыз су мәселесі, мынау күнделікті мына техникалық қолданудағы сулардың барлығын біз үнемдеуіміз керек. Жалпы мына табиғаттан алатын біздің барлық энергетикамызды біз үнемділікпен қарауымыз керек. Міне осыны біз жастардың арасында насихаттап, жалпы жастардан да біз сондай кері әрекет күтеміз. Олардың да белсенділігі бұл жерде маңызды болып есептеледі.